Авторы Әдина Әбдібайқызы. Алты бұрышта әсем ұяны кіп-кішкентай жәндіктер тесіп шыға бастады. Өздері сап-сары, дәл бал түстес. Нәзік қанаттарын тынымсыз қағып, айналаны тануға ұмтылып тұр. Анасы әрқайсысын құшақтап, мейірімін қандыра иіскегісі келсе, құртақандай пәлекеттер шыдамай тыпыршып, ана құшағында ұзақ тұра алмай ұшып жатты. Бірінен кейін бірінің қылығына қызықтап қарап тұрған ана, кенет бір баласының кем екенін байқап қалды. Жалма-жан ұяға үңілді. Шынымен де бір ұя бұзылмапты. Тып-тыныш сол қалпы. Анасы мазасыздана бастады. Ауланы азан-қазан қылып әр гүлге бір қонып, толып тұрған тозаңын рәсуалап шашып жатқан балаларына қой деуге мұршасы келмеді. Үңілгені бір ұя болды. Бір сәт ұяға құлағын тақады. Ішінен тірі жәндіктің әлсіз қимылы сезіледі. Ана жүрегі шыдап тұра алмады. Әлде қашан шығуы керек бұл бала әлсіз болып, ұяның мықты пердесін бұза алмай қалуы мүмкін ғой. Ана біздей тұмсығымен ұяны тесіп жіберді. Тесіп жіберді де өз көзіне өзі сенбеді. Ішінде басқа балаларына мүлдем ұқсамайтын қара қоңыр түсті бірдеңе әлсіз қыбырлайды. Ұя аузы бұзылып, ішіне ауа толғаннан кейін қара бала тез жандана бастады. Ұшқандағы қанатының ызылы да басқаша екен. Анасына көз салып қарамастан ыз етіп ұядан ұшып шықты. Қимылы ширақ, бұрны жыбыр-жыбыр етіп, атқан оқтай зулап, тура бір жаққа қарай ызылдай ақты. Артынан анасы жан ұшыра ұшты. Қуып жетіп, тумай жатып мінез көрсеткен ұлының қолынан қысып ұстап алды да, бір гүлдің тозаңына бұрқ еткізіп тастай салды. Табиғи жаратылыс әсерімен бұлар гүл тозаңын дамылсыз жинай бастады. Аналық ара ұяда. Балалары тасыған шелек-шелек тозаңды есік алдынан қағып алып, қазанына құйып жатыр. Арасында біздің ерекше арамызда жүр. Ұшуы ширақ болғанымен, тозаң жинауы мүлдем жай. Әр бұтаны көлеңкелеп отыруы өте көп. Бауырлары 10 шелек тозаң тасса, ол бір рет қана қатынады. Есепке жүйрік анаға баласының бұл мінезі ұнамады. Оны тәртіпке шақыруға уақыт тығыз. Тозаң жинау керек. Жапырақ үстінде шал жиып, күн көзімен ойнап, тырқылдап жатқан баласын біздей тұмсығымен осып түсті. Шошып кеткен бала алды-артына қарамай қашты. Ол сол қашқаннан ұзақ ұшты. Азаннан кешке дейін тынымсыз еңбек еткен басқа бауырлары кеш бата тілдері салақтап ұйықтауға кірісті. Ал ана ұйықтай алмады. Мезгілсіз уақыт болса да ұяға оралмаған баласын уайымдап іздеуге шықты. Айналаны түгел тінтті. Қарамаған жері қалмады. Тіпті жер бауырлай өскен шөп шалам жапырағының да астын ашып қарады. Еш жерде жоқ. Зым-зия. Ана ара ұша-ұша алыстап кетіпті. Баласын таппай зар еңіреп ұясына жақындағанда таңдатты.
Кенет ана ыз еткен баласының қанат дыбысын танып қалды. Қуаныштан жүрегі алып ұшып, дыбыс шыққан жаққа қарай жанұшыра ұшты. Барса, баласы сасық бірдеңеге қонып тұр екен. Аузы сатпақ-сатпақ. Тіпті дәмін татып та үлгерген секілді. Жүрегі айнып кеткен ана лоқсып жіберді. Баласын желкелеп алды да ұяға келіп қонды. Балалары анасын күтпей жұмысқа кірісіп кетіпті. Есік алдында шелек-шелек тозаңды күтіп алуға бір баласы тұра қалыпты. Балаларының ұйымшылдығына іші жылып, риза болып қалған ана мына сұмырайының бетін жуып ұяға қамап тастады. Оның тәртібін кешке талқыға салмақ. Кеш бата әбден шаршаған балалары тез ұйқыға кетті де, күні бойы тыныққан баласы сергек еді. Көзі қанталап ұйқы көрмей, қанша шаршап тұрса да анасы: «Балам, саған не болды? Күн жылыда есік алдында толып тұрған тозаңды жинап алуға ерінсең, ертең қыстыгүні нені қорек етесің?» деді ренжи. «Ой, анашым, мен тозаңнан да тәтті нәрсе таптым. Дәмін көрсең, өзіңде бас ала алмай қаласың» деді баласы міз бақпай. Ананың жүрегі айнып кетті. Баласын мынау бақытсыздықтан қалай құтқаруды ойлады. Бұл баласын шыға алмастай ұяға қамап, өзге балаларына жұмысты жақсылап тапсырып, өзі белгісіз ұзақ сапарға аттанды. Күн жүріп, түн жүріп, арып-ашып, тынымсыз ұшып, бір күні қуана оралды. Орала салып, тез-тез ұяны жинап, аяқ асты көшуге қамданды. Ұяны жинап жатып, бір сұмдықты көрді. Кеш оянған ұлының балауыз қуысы қап-қара болып кетіпті. Неден қарайды, қалай қарайды деп жалма-жан балауызды жұлып алып астына үңілді. Сұмдық-ай, астына иненің ұшындай шыбын боғы жабысыпты. Мүмкін иненің ұшынан да кішкентай шығар. Жүрегі атқақтап, көзі жасқа толып, ойы он саққа жүгірді. Ананы ой тұманынан: «Анашым, қайда барамыз?» деген балаларының жан-жақтан қойған сұрағы шығарды. «Барған соң көресіңдер» деді. Айнала тап-таза, тек жайқалған гүл шешек. Топырақтың түйіріндей бүлінген шірік таба алмайсың. Жұмақ мекен еді бұл жер. Баламды құтқарсам болды деп ойлады анасы. Құтқардым деп қуанды. Ол сол күйі жалқаулықтан арылмады. Жұмысқа тиіп қашып араласты. Шарасыз ана онысына да көнді. Бірте-бірте нағыз ара болып кетеді деп сенді. Бір күні таң ата ерекше баласы ыз етіп ұядан асығыс ұшып шықты да, белгісіз жақты бетке алып ұша жөнелді. Көңілі күпті ана соңынан тұра қуды. Жап-жас, жас ара мықты еді. Ұшу қарқыны да қатты. Ана бейшара қартайған, тілі салақтап, баласының барар жерін бағамдап, жүрегін уайым мен ыза буып, артынан қалмай ұшты. Етегі жасқа толып, баласына деген аналық махаббаты көзінен жас боп ағып, көңілі суып келеді. Көңілі суыса да, күнге қимай, қалмай келеді. Ақыры күдігі расқа айналды. Оны көзімен тағы көрді. Баласы айнала ұшып, бір дәу боққа барып қонды. Қона салып, анасына қол бұлғап шақырды.
Мұны көргенше көзім ағып түссін деген ана қайырылмады, шолт бұрды. Ол қайда ұшып барады? Ұясына ма, әлде баласының күйігін көтере алмай басы ауған жаққа ма? Ол арасын біз білмейміз. Бірақ баланың күйігі ана үшін өлімнен де ауыр еді. Қара боқ жеген бұл араның түсі де боқ түстес боп кетті.